Бүгін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінде дәстүрлі түрде өтетін 56-шы рет онлайн форматта жас тілшілер форумы жұмысын бастады. Биылғы жылдың бір ерекшелігі, біз осымен екінші рет бұл шараны онлайн форматта өткізіп отырмыз. Сондай-ақ биылғы жылғы журналист болғым келеме байқауының ауқымы артып, биыл біз бұл байқауға Ұлан газетіне 90 жыл Әлихан Бөкейхановтың шығармашылығы мен өмір мұрасына арналған номинациялар қостық, сосын Ұлы Абай және де Ұлы даланың жеті қыры деген сияқты номинациялар қосып, байқаудың биыл салмағын мәндік, мағыналық, идеологиялық тұрғыдан оның жас өрендерге беретін маңызын арттыра түстік. Биыл бізге 300-ден астам республиканың барлық өңірлерінен, ауылдық мектептерден журналист болғысы келетін әртүрлі жастағы оқушылар өздерінің жұмысын жіберді. Қайырлы күн, достар, жас тілшілер. Сіздермен қауышып отырғаныма, осынау ерекше форумға келгеніме қуаныштымын. Негізі бұл форумға мен 2019 жылы келіп қатысқан едім. 2020-2021, мінекей, үшінші жыл қатарынан осы форумға келіп отырмын. Осы жылы форумның бір ерекшелігі жылдағыдан қарағанда бір жаңадан байқау шыққан екен. Бұл ең үздік жас тілші деп аталады. 2020-ның қорытындысы бойынша осы статуэткаға ие болып отырмын. Әділ қазылар мүшесіне, жас тілшілерге, ұстаздарға, көптеген жастарға тек қана алғысым шексіз. Жас тілшілер, сіздерге айтарым, әрқашанда ізденіңіздер, жазыңыздар, оқыңыздар, тек қана сәттілік тілеймін.